Қазақстандық туроператорлар туристерді, яғни клиенттерін өздері сақтандыру керек. Бұл туралы дүйсенбіде мәжілісте сақтандыру қызметі жөніндегі заңға өзгерістер енгізу жөніндегі отырыста айтылды. Егер үкімет ұсынып отырған заң жобасы қабылданса, осы уақытқа дейін шетелде көп орын алған туристерге қатысты проблемалардың алдын алуға болады. Бұл салаға жауапты мамандардың пікірі. Бұл туралы толығырақ бүгінгі хабарымызда айтатын боламыз. Армысыздар, алдарыңызда Бекзат Жүсіп. Кейінгі жылдары елімізде туристік операторларға алданғандар қатары артты. Бірі қаржысын төлеп шетелге ұша алмаса, енді бірі сырттан елге келе алмай жатады. Туристер бәріне қалтаның қамын ғана ойлаған, туроператорлар мен агенттіктерді кінәлайды. Оған себеп те жоқ емес. Қазір жауыннан кейінгі шыққан саңырауқұлақтай туристік компаниялар қаптап кетті. Бәрі бірдей талапқа сай келмейді. Олардың қызметін бақылап жатқандар шамалы. Енді ретке келтіретін кез жеткен секілді. Бұл проблема парламент қабырғасында сөз болды. Туристик операторлар мен агенттіктердің қазіргі уақыттағы тәжірибелері туристеріміздің қорғалмағанын көрсетіп отыр. Демек, турист Қазақстанға қайтып келіп, алдымен сотта туристик операторлардың жауапкершілігі барын дәлелдеуі керек. Бұл турист үшін өте күрделі жұмыс. Себебі заңнамада туроператорлардың нақты қандай жауапкершілігі бары, ол қалайша жауапты болатыны анық жазылмаған. Оған қоса турист бұл мәселемен Қазақстанға қайтып келгенде ғана айналыса алады. Яғни туристтің құқығы шетелде толық қорғалмаған. Банкердің айтуынша, заң жобасы іске асса шетелге шығатын туристер басқа компаниялардан сақтандыруды сатып алмайды. Туристік операторларға өзінің тур пакеті аясында шетелге шыққан адамды сақтандыру керектігі жөнінде талап қойылады. Бұл сақтандыруды алу оңай болады. Сондай-ақ заң жобасында шетелге шығатын туристің өзінің мүліктік мүдделерін міндетті сақтандыруда қарастырылып отыр. Оған туристің өмірі мен денсаулығына зиян келтіруі мүмкін негізгі әлеуметтік тәуекелдер кіреді. Құқық қорғау жүйесін цифрландыру саладағы қателіктерге жол бермейді, яғни бұл қылмыстық істің ашықтығын қамтамасыз етеді. Оған қоса сала мамандарының жұмысын жеңілдетіп, халықаралық талаптарға да жауап береді. Мұндай өзгешеліктерді сәрсенбі күні парламент мәжілісінің жалпы отырысында Қазақстан Республикасының бас прокуроры Жақып Асанов мәлім етті. Құқық қорғау қызметін тұтас жаңғыртуға бағытталған бұл заң жобасы адам құқығын қорғауда күшейтуге негізделген. Мәселен, соттың санкциясынсыз азаматтарды ұстау мерзімін 72-ден 48 сағатқа, ал кәмелетке толмағандарға қатысты 24 сағатқа дейін қысқарту көзделіп отыр. Сонымен бірге күдіктіге өзі туралы жасырын жүргізілген тергеу шаралары туралы хабарлама беру міндеттеледі. Әсіресе, қылмыстық іс жүргізу процесін сандық үлгіге ауыстырудан үлкен үміт күтеміз, дейді бас прокурор. Осы цифрлық форматқа неге? Өйткені прокурорға, сотқа тергеушінің жұмысы ашық болады. Сосын олар ол іске кіргеннен кейін, ол кірген жөнінде ізі қалады. Ізі қалғаннан кейін олар сол заңсыздық болып жатса, немесе қате болып жатса, соны дер кезінде арызды күтпей, шағымды күтпей, өздері жою керек. Жалпы жауапкершілік артады. А бүгін қағаз түріндегі қылмыстық іс дегенде оны кім қарады, кім көрді, неге жойылмады, ешкім ештеңе айта алмайды. Арыз түскеннен бастап тергеу жұмыстары, айғақтар, сот процесі, тіпті жазаны іске асып, айыпталушының түрмеден шыққанға дейінгі барлық ақпараты осы жүйеде алақанға салғандай ашық сақталады. Яғни бұрынғыдай кейбір айғақтардың іс-түссіз жоғалып кетуіне немесе тергеу мазмұнының өзгеруіне жол жоқ. Начали уголовное дело. Кого-то признали подозреваемым. Мәселен, қылмыстық іс басталды делік. Біреуді күдікті деп таныды. Мүлігімен қоса өзінде тұтқындады. Кейін оның кінәсі екені анықталды. Заңды жабу керек. Алайда прокурор үшін бұл үлкен кемшілік. Көрсеткішіне, қызметіне кесірі тиеді. Өзі жауапқа тартылады. Содан соң ол басқа ілігіздеп, ана адамды шырайын алдырып, ақыры кінәлетудің жолын іздейді. Ал біз ұсынып отырған жаңа заң ондайға жол бермейді. Егер біреуге бұзақылық бойынша іс қозғалып анықталмаса, әрі қарай оның компаниясының қаржылық қызметін тексере алмайды. Бұл заң жобасы мемлекет басшысының тікелей тапсырмасымен жүзеге асырылып жатыр. Қазірдің өзінде еліміздің 6 аймағында пилоттық жоба ретінде жүйе сәтті жүзеге асып жатыр. Ендігі мәселе құқық қорғау органдарын қажетті техникамен қамтамасыз ету ғана қалды. Сосын келер жылдан бастап тұтас құқық қорғау органдары цифрлы жүйемен жұмыс істейді. Қазіргі уақытта мәжілісте қаралып жатқан салмақты заңдардың бірі жер қойнауын пайдалану жөніндегі құжат. Осыған дейінгі заңды жеңілдету арқылы елге, әсіресе осы геология саласына шеттен инвестиция тарту көзделген. Ол үшін қаржы салғысы келетін инвесторларға ыңғайлы жағдай жасау.
Ол дегеніміз халықаралық талаптарға сәйкестендіріп, цифрлы жүйеге көшу және ашықтықты қамтамасыз ету. Біздің қазіргі өндіріп пайдаланып жатқан кен орындарымызға соңғы рет кеңес үкіметі кезінде зерттеу жүргізілген, яғни содан бері мардымды барлау жұмыстары болмаған. Шүкір, жеріміз пайдалы қазбаларға бай, алайда оны зерттеп, табу үшін қыруар қаражат керек. Ал инвестицияны тарту үшін қолданыстағы заңды жетілдіру керек болды. Өйткені кемшін тұстары бар, дейді депутаттар. Яғни, қазір біздің өндіріп атқан кен орындары кезінде совет кезеңінде табыл башылған кен орындар. Қазір олардың қорлары сарқылды. Ал жаңадан кен орындар ашылу үшін қаражат қажет. Оның бір жолы әрине бюджет арқылы, екінші жолы осы салаға инвесторларды тарту арқылы. Инвесторларға жағдай жасалғанымен қойылатын талапта жоғары болмақ. Жер қойнауын иеленіп, зерттеу жүргізіп, өндіріс жұмыстарын жасауға қаржысынан бөлек білікті қолынан іс келетін компаниялар ғана жіберіледі. Кейбір мына қазақстандық мазмұны жөніндегі мәселелері менімше дұрыс қарастырылмаған болған. Біз қазір соны реттеп отырмыз. Ал үкіметтің ұсынысы бойынша біріншіден мысалы олар мына шетелдік компанияларға, шетелдік инвесторларға осы олардың тендерлерді оларға өздерінің ыңғайлы жерде өткізуге рұқсат берді осында. Біздің ойымызша бұл дұрыс емес. Себебі біздің тәжірибемізде ондай нәрсе бар болатын. Ол кезде инвесторлары өз тендерді мысалы Лондонда, Дубайда, офшорлық зоналарда, аймақтарда өткізген кезде әрине біздің шағын және орта бизнес оған жетпей жүрді де, және тіпті ірі компанияларымызда оған қатысу деген өте қиын шамасы болған. Себебі ол жақтағы барлық құжаттар, техникалық құжаттар қосымша ішіндегі, олар тек қана ағылшын тіліндегі болған. Және де яғни бұл біздің отандық өндірушілерімізге, отандық бизнеске үлкен бір кедергі болған. Жаңа заң австралиялық үлгіге қарап дайындалған. Себебі осы елдің тәжірибесі әлем бойынша ең озық деп саналады екен. Мұндағы ерекшелік бірінші келген, бірінші алады принципі бойынша жұмыс істейді. Сондай ақ, енді елдегі қазба байлықтарға қатысты ақпараттардың бәрі көпшілікке қол жетімді. Бұрынғыдай қағаз күйінде емес, сандық үлгіде онлайн сақталады. Яғни осы салаға қызығушылық білдірген инвестор танысып, интернет арқылы сұраным жібере алады. Бұл жерде бармақ басты, көз қыстыға жол берілмейді, дейді жауапты мамандар. Мәселенің анық қанығын тиісті орган басшыларынан білу үшін геология және жер қойнауын пайдалану комитетінің төрағасы Ақбатыр Надырбаевпен сұхбат құрған едік. Ақбатыр Алуадинұлы, алғашқы сауалымыз, мынау жер қойнауын пайдалану жөніндегі заңға өзгеріс енгізуге не себеп болды? Қазіргі заманда еліміздегі көптеген кен орындар бұрын кеңес одағы кезінде іздеу барлау жұмыстарының қорытындысы бойынша ашылған болатын. Өзінің алтын, мыс және полиметалдар кен орындарының қорының барлығы 90%-нан көбі жер қойнауын пайдаланушыларға беріліп қойылған. Әрине ол өзінің рөлін орындады. Осы 25 жылдың арасында біздің экономикамызды дамытуға зор үлесін қосқан болады. Қазіргі уақытта көптеген пайдалы қазбалардың қорын ары қарай өсіру үшін кішкене жұмыстар мардымсыз болып қалып, инвестиция тарту жағдайы ойдағыдай болмай тұр. Қолданыстағы заң оның енді талаптары өте қатаң болды. Біріншіден келе жер қойнауын пайдалануға құқық алу үшін жер қойнауын пайдаланушылар келісімшартқа тұру үшін біраз уақытын өткізетін болды. Мына құжаттарды дайындау және оған қол қою процедуралары өте күрделі болды. Бір келісімшартқа қол қоюға нақты айтқан уақытта 1.5 жыл, кей кездерде 2 жылға дейін уақыт керек болған. Сондықтан да мына дүниежүзілік халықаралық стандартқа сай біз барлық елде болып жатқан жер қойнауын пайдалану саласында заңнамаларды қарап отырып, дүниежүзілік үлгі болатын стандарттарды осы біздің жер қойнауын пайдалану саласындағы заңнамалыққа үлгі есебінде алғымыз келіп отыр. Сіз талап жеңілдетіледі деп отырсыз, осы талап жеңілдеген соң кез келген кәсіби деңгейі төмен компаниялар пайдалы қазбаларымызға ие болып кетпей ме деген сұрақ туындайды.
Жок, бул кодексте жер койнонун пайдаланушулар кукун алуучуларга катаң талап коюлган биринчиден. Бул квалификациялык талаптар. Кез келген адам эгер эч кандай бул жер койнонун саласындагы тажрыйбасы болмаса, алар негизинде алынмайт. Мисалы геология барлоо издөө жумуштарын жасоо үчүн алардын бир осы саладагы соларга мына кодекс боюнча талаптар коюлат. Сонун бәрін орындай алатын адамдар гана ала алат. Жер койнауын пайдалы казбаларды кимдер алууга кукулу? Мисалы жер койнонун алгысы келетин адам болатын болса, катты пайдалар казбалар боюнча өзүнүн өтүнүчүн жазып, мына биринчи өтүнүч бергенден кийин 10-15 күндүн арасында бурунгу жанага не көп убакыт жиберетин орнуна 10-15 күндүн арасында лицензия алууна мүмкүнчүлүк болот. Бул катты пайдалар казбалар боюнча мурун эгер жер койнонун алуу үчүн келишим шартка кол коюлатын болсо, азыр келишим шарттын ордуна лицензия деген угум енгизилип отур. Биринчи. Экинчиден кодекс боюнча бүкүл бухаралык геологиялык акпараттар азыркы убакта биздин геологиялык кордо сактаулуу. Сол геологиялык акпаратка, эми жер койнонун пайдалануу саласындагы башка да акпараттарга кол жетимдүүлүгү мүмкүнчүлүк берип отур кодекс боюнча. Биринчи келген адам эгер жана мына талаптарга сайкес келетин болсо, ал лицензия алат. Ал эгер мына өтпөлү жагдай кезинде, мына өтпөлү кезең дейт, мына кодекс өзүнүн күчүнө енип болгондон кийин бир айдын ичинде мисалы бир нече өтүнүч түшөтүн болсо, биринин соңунан бирин, ал эгер ал аукционго берилет. А негизинде одан кийин аукцион болмойт. Биринчи келген адам ал биринчи алат. Осы саладагы жемкорлукту азайтып, мына бармак басты көзгысылыкты болдурмоо үчүн заңда кандай тетиктер караштырылган? Өтүнүч берген убакта кай убакта түшкөнү? Онлайн. Кай убакта түшөт? Мисалы мурун келишим шартка кол алуу үчүн ал ашыктыгы начар болгон акпараттарга кай жерде конкурс болуу керек, кандай акпарат болуу керек, анын баары ашык болмаган. Азыркы убакта мына банкты аныктайт минеральный ресурс, содон ар бир лицензия алгысы келетин тулга мүмкүнчүлүгү бар онлайн режим боюнча жана неден акпаратты алат да өзүнүн өтүнүчүн берет. Бирок өтүнүч берген убакта минималдык бир талаптар болот алардын алдында. Жана да бир тагы бир жаңылыгы айта кететин, мисалы барлоо жумушуна блок-блок кылып алат. Бир блоктун өзү жана 2x2 квадрат километр 1 минуттук 200 блокко дейин алууга мүмкүнчүлүгү болот. Сол алган кезде жыл сайын жанагы мына прогрессивдик аренда дейт, сону төлөөгө тийиш. Эгер сону төлөйтүн болсо, ал ары карай жана жумуш иштөөгө мүмкүнчүлүгү болот. А эгер жумуш иштемей так устап отурам дейтин болсо, ал жанагы жыл сайын арендалык төлөмүнүн мөлчөрү көтөрүлүп турат да, өсүп турат да, оган ал устап отуруу тийимсиз болот. Сондуктан жанагы мына коррупция жагы бул жерде кимге берүү, болбосо жанагы биринчи келген адамды сырып тастап башка бирөөгө берүү оган мүмкүнчүлүк болмойт. Убактыңызды бөлүп биздин сабалдарыбызга жооп бергениңиз үчүн алгысыбызды айтабыз. Эски жүйөдөн кетип, жаңы форматка көшүү заман талабы. Заңды өзгертип, талап менен эрежени изгилендирүү керек. Өткөнү ол кадамдарды жасамай, салага каржы тартам деп болсо өрөшүлүк. Ал инвестициясыз мемлекеттин каражатына гана жаңа кен орундарын зерттеп табуу мүмкүн эмес. Мажилис пен Сенат өзгерештерди кабылдап, соңунда президент кужатка кол койса, жогоруда айтылган жаңашылдыктардын баары жаңа жылдан баштап күчүнө энет. Бүгүнгө осу, көрүшкөнчө аман сау болуңуздар.